Карасу базар Кырым ханлығының 4-нче балабан шері сайлайды. Тарихчи Феоксис Харатай бұл шеріні ең бұйық иснафчылық шері олғаныны язайды. Мында eski Кырымдан да бұйық алыш-веріш мерkezleri ерлешкен. Букерчиктен де ойлема, келіңіз бер огренейік. Бүгін Карасу базар там оларақ не вақыт шер олғанына айтмақ, не язықки пек зор. Базы тарихчилерінің айтқанына көре, о тахменен 13-ші асырда пейда олды. Ама бұл шүбелі суал. Бұл күнге қадар шерінің айнен о вақыт пейда олғанына дайыл, ичбір таздықланған менба йоқтыр. Карасу базар аққында 13-14 асырларда ичбір женевизлі яда араб сияхатчысы аңлатмай. Бүк ихтималки кележекте балабан олған шер ақ қая етегінде ерлешкен күчік көйден осы балабан олды. Бұл есенді Қырым ханлығы вақтында юз берді. Егер eski Кырым олу орду мирашчысы олса, Карасу базар яны деверді ве яны девлеті өсті. Шер оларақ о 15-16 асырда пейда олды. Ол вақыт Кырым ханлығыны куветлі ханлар, Менгли, Саадат ве Сахиб Герайлар идаре еткен. Бұл ханлар садыжы арби ішлерінен дегілді, бір чоқ шерлер құрғанынен белдідір. Олар вақытында Кырымда бір чоқ шер ве қасабалар пейда олды. Бөле шер бұл Карасу базардыр. Мында она яқын қасабалардан ерлі сәкенлер көшмеге башлады. Сонра есе шерин бейлер айтлегенде мұйым шерлерден бірі олды. Ярым аданын там ортасында бұлынған шер балабан стратегик бір мерkezге чевірілді. Мында тек мешур караван yollarından кечкенлер дегілде, Кавказ, Күчік Асия ве Шымали Қара деңіз етеклерінден келген көчебежілер тоқталып ратлана екен. Шер бұйық Карасу өзені етегінде ерлешкен. Тарихчилер қайт еткеніне көре, бұйық ихтималки шер унержилік санайлері, хусусан тері, Кuyumcu, dülgerci, demirci, bakır savutçu, fırıncı, yüzümcü, şarapçı, silahçı, kıyafet gibi sanayilerinin çalışkanı merkez gibi yaratılgan edi. 16. asırның sonunda Карасу базар ханлығының ең балабан шерінден бірі oldu. Алтын деверді андaki nüfus 100 binni teşkil etedi. Ханлығының hiçbir şehrinde bu kadar insan yaşamagan. Bu şimdi bilgenimiz megapolis edi. Da mında vergiler küçük edi. Aynen bu sebepten mında insanlar koçup yaşamağa istegen ve şehrini doldurgan. Qayt etmeli ki, mında hatta Osmanlı imparatorluğu nezaretinde bulungan tüccarlar bile koçup kelediler. Bunu Osmanlı sultanı içtebegenmedi. Sultan, Kırım hanından özünün tüccarlarının hanlık şehirlerine yerleşmesine izin vermemesini istedi. Kırım hanı ise sultanға paşalarının insanlarla daha güzel münasebetler kurmasının gerek olganını aytıp, bundan son tüccarlarının özleri haytacağını bildiredi. Seyahatçi Evliyaçili Biyaza 1666 senesi Карасу базарда 5502 katlı ev var. Olar keremetlerінен қаплы, өз бақчалары ve yüzüm бақчалары mevcut. Muellif'nin айтқанына көре, şehir inkişaf etip daha çok inşa edilmeye devam etken. Şehirnin gururu ise özünün iki tarafında yerleşken Balaban ve Dülber saraylar. Osmanlı seyahatçısı Evliya Çelebi'ni ise ayrette kaldırgan tek evlerinin miqdары ve saraylarının dülberligi olmagan. Seyahatçının haydetkenine göre mında büyük Карасу özenine çevirilgen 100 suv degirmeni, 8 taxtalı köpür ve bereketli tarlalarga alıp bargan suv menbalары mevcut. Merkezi sokaklarda bir malelerde çeşmeler yerleşi. Mında onlarca hamamlar var. Olardan en meşhurları Büyük Hamam ve Ermeni Hamam. 1140 tükkan, 28 cami, olardan 5 cuma cami var eken. Mında 3 kilise ve Yehudilerinin ibadethanesi yerleşken. 5 medresede sohtalar tahsil ala eken. Anda olarga derslerini meşhur alimler bergen. Карасу базарының медреселерінің бірінде Кырым татар тарихчысы ve diplomat Абдул Хафар Кырыми tahsil aldı.
Хажи Абдул Гафар бен Аль-Хаджи Хасан Аль-Кырыми Карасу базар жибарларында ерлешкен Сефаканград көйінде дүнияға келді. Медресені бітірген сон о Ширин сүлелесінің yolбашчысы янында кәтип оларақ çalışmaға башлай. Абдул Гафар бір чоқ тарихи адиселерінің шаты олды. О өзінің ишлерінде Османлы императорлығының везирі Балтажы Пашаны тенқітке оғырата. Бұндан сон о қады олып çalışа. Bir kaç müddеттен соң есе Карасу базарға қайта. Карасу базарының ады бұттен ерге қойылмаған. Шерде онлар базарлар ve müşteriler için bir çok azbar saraylar бар екен. En балабан böyle yer Таш-хан. O şehirinin tam ortasında yerleşken. Хан Сефер Гази аға бұл Таш-ханның екінші ады екен. Бұл бинаның құрылышы үшін сымарышны белі девлет эрбабы, ханлықта хайрейджі оларақ мешір олған Сефер Гази аға берді. О, Ислам Герай 3 ве Мухаммед Герай 4 ханларының везірі олған. Улы везірінің ады Карасу базарының Мусафир азбарына кіреште мермер ташта язылған еді. Мұнда сенеде язылды. Хиджреге көре 1065 ел, яғни бұл 1654-55 еллары. Бұл азбар өзінің тыш көрінішінен сарайға ұша екен. Саяхатчы Эвлия Челебинің айтқанына көре, оның ұзынлығы 400 адымдан ибарет олған. Кіріште демірден араба қапу бар еді. Карасу базарны задиганларның евлері яраштырайды, ама esas сарай Ширин бейлерінің сарайы олған. 18 асырның ортасында бұл сарай хан Фетих Герайның емірінен ханлық девлеті өгінде япқан фаалиетлеріне тешеккүр оларақ Ширин сүлелесінің башы Эбу Бекер Ширин үшін құрылған еді. Тарихчылар Карасу базарны тек Шимали ве Гарби шehirlerden дегілде, бұтын Қырым ханлығында олған шehirlerden фарқландырғаны бір детальге диққатны желпете. Мұнда фарқлы динлері көткен инсанларны малелер бойы айырмай еділер. Яғни дигер сөзлерінен айтажақ олсақ, мұсылманлар, христианлар, ехудилер бір малелерде, бераберлікте, қарышық шекілде яшай екенлер. Мұнда еркес тен еді. Evler, tükkanlar, ханлар, ustaханелер, ершей қарма қарышық екен. Сақланылған ханлық мәліматларына көре, 17-18 асырларда Карасу базарда 32-ден башлап 42-ге қадар шер кварталары бар екен. Бұның үшін тахминен бұл қадарда квартал жемісі яды дуа евлері олмасы керек еді. Карасу базар тек алыш-веріш шері оларақ нам қазанмаған. Бұл шер өнерджилік иледі пек мешур екен. Чөл тараф сакинлері мұнда айванларны ташы екенлер. Карасу базар ұсталарының тері ве күріктен япқан мақсуллары тезден бұтын Қырым ханлығында белі олды. Мұнда en яқшы аяқап, басма еда бір чоқ дегер мақсуллар япылайды. Шерінің да бір хусусиеті бұл мудафа диварларының олмалысы. Бұл есе да бір кере Карасу базарының ханлық деверінде инша олынғаныны избатлай. Яғни қоршаланмақ үшін себеп yok еді. Шер затын Ширин бейлерінің имайесінде бұлынған. Язда 1737 сенесі Рус ордысы фельдмаршал Ласси идережілігінде ұжымны текрарлады. Сиваштан келген Ласси Қырым ханлығының en балабан шehirlerinden бірі олған Карасу базар истиқаметіні алды. 14 июль күні шehir запт етілді. Рус ордысы ерлі сакинлерге ұжым етті. Бір күн ішінде шehir чайпалды ве Веронеге чевірілді. Қырым ханлығының соңғы еллары Карасу базарда 40 бенге яқын инсан яшайды. Бұл о вақытқа көре чоқ. Мисал Бақчысарайда енді 25 бин инсан яшай екен. 1768 сенесі Карасу базар 6 қаймақамлығының меркезлерінден бірі еді. Карасу базар қаймақамлығы теркебіне 10 қадылық кірді. Андайсе 342 қасаба бар еді. Авропалы сияхатчылар Карасу базарда олған жемелер ве оларының нарин минаретлеріні, соқақлар, видюлбер 2 қатлы евлеріні, бұйық бақча ве шарх масалына бензеген сарайларыны бек бігене екен. Белки де керчектен де Карасу базар бір хач асыр евел бойлейді.
Бүгінгі программамыз сонuna келді. Мен Бияна. Көрішкенде.